Қазақстандықтар өз смартфондары арқылы барлық мемлекетті қызметке қол жеткізу керек. Бүгін үкімет басшысы Әлихан Смайылов министрлер кабинетінде осындай да тапсырма берді. Оның айтуынша, бүгінге дейін әлеуметтік еңбек саласында көрсетілген қызметтердің 72% электронды форматта жүзеге асқан. Алайда әлі де бірыңғай ақпараттық жүйе құрылмаған. Смайылов жауапты ведомстволарға осы жұмысты тез арада аяқтауды жүктеді. Әсіресе, мүмкіндігі шектеулі азаматтардың ыңғайын табу керек, деді премьер-министр. Оларға қажетті медициналық сараптамаларды жасату жолдарын жеңілдеткен жөн.